Құрметті көрермен, дәл қазір орталық коммуникациялар қызметінде су қоймаларындағы ахуал тақырыбында брифинг өтеді. Оны мен әріптесім Мақпал Асуғызы таныстырады. Мақпал, сөз тізгін өзіңізде. Рахмет, Қайрат. Армысыздар, құрметті әріптестері, құрметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын әрі қарай тікелей эфирде жалғастырады. Добрый вечер, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире. Еліміздің су қоймаларынан ағызылатын сулар туралы бізге Мөлдір Абдуалиева айтып береді. Қазақстан Республикасы су ресурстары және ирригация министрлігінің ресми өкілі. Қайырлы кеш, құрметті қазақстандықтар, су ресурстары және ирригация министрлігі тасқын суын өткізу және өзендердің деңгейін реттеу үшін гидротехникалық құрылыстар мен су қоймаларының қауіпсіз жұмысын қамтамасыз ету іс-шараларын жалғастырып жатыр. Еліміздегі су қоймаларындағы жағдай келесідей. Қостанай облысында су тасқын белсенді кезеңі аяқталып, су ағыны төмендеп жатыр. Аймақтағы екі ірі су қоймасы орта есеппен 93%-ға толы. Облыста қазіргі уақытта министрлік және облыс әкімдігінің мамандары бірлесіп, су өткізуді реттеу бойынша жұмысты жалғастыруда. Солтүстік Қазақстан облысының екі ірі су қоймасы 100%-ға толды, Есіл өзеніне су ағының қарқыны төмендеді. Дегенмен су тасқыны әлі де жалғасуда. Батыс Қазақстан облысында 4 ірі су қоймасы орта есеппен 67%-ға толды. Олардың барлығы штаттық кестеге сай жұмыс істеп жатыр. Шаған өзені деңгейінің көтерілгені байқалады. Бүгінде Шаған су қоймасына ағын секундына 700 текше метр. Жайық өзенінде су тасқынының екінші толқыны күтілуде. Ресейдің жедел мәліметтері бойынша Ирекле су торабынан су жіберу секундына 1342 текше метрге дейін төмендеді. Қазір су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Жігітов, Ресей су ресурстары агенттігінің басшысы Дмитрий Кириллов пен гидротехникалық құрылыстар бойынша бірлескен жұмысты талқылады. Шығыс Қазақстан облысындағы 5 ірі су қоймасының орташа су жинау көрсеткіші 62%-ды құрады. Олардың барлығы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Осы аптада мұнда су тасқыны болады деп күтілуде. Барлық жауапты қызметтер максималды дайындық режиміне ауысты. Ақмола облысының екі ірі су қоймасына су жинау көрсеткіші орта есеппен 99%-ды құрады. Екі нысанда транзиттік режимде жұмыс істеп жатыр. Су тасқынының белсенді кезеңі аяқталды. Ақтөбе облысының су қоймаларында да дәл осындай жағдай. Су тасқынының белсенді кезеңі аяқталды. Қарағанды облысының 4 ірі су қоймасы толық 100% су жинады. Облыста су тасқынының белсенді кезеңі аяқталды. Су қоймалары штаттық кесте бойынша жұмыс істеп жатыр. Барлық нысандарда тәулік бойы кезекшілік жалғасады, сондай-ақ сағат сайын мониторинг жүргізіледі. Сондай-ақ министрлік мамандары тұрақты түрде объектілерді тексеріп, тасқын суын қауіпсіз өткізу, өзен ағынын реттеу және ерген қар суын су қоймаларына жинау бойынша жұмыстарды жеке қадағалайтындарын атап өтемін. Добрый вечер, уважаемые казахстанцы. Министерство водных ресурсов и ирригации продолжает обеспечивать безопасную работу гидротехнических сооружений и водохранилищ для пропуска паводковых вод и регулирования уровня рек. Ситуация на водохранилищах к этому часу выглядит следующим образом. В Костанайской области пик паводка прошел, и притоки воды идут на спад. Среднее наполнение двух крупных водохранилищ составляет 93%. На месте продолжают работать специалисты министерства и Акимата области, они регулируют пропуски воды. Два крупных водохранилища северо-казахстанской области наполнены на 100%, половодье продолжается. Боковые притоки к реке Есель идут на спад. В западно-казахстанской области четыре крупных водохранилища наполнены на 67%, они работают в штатном режиме на сегодня. Еще наблюдается повышение уровня реки Шаган. На сегодня приток в Шаганское водохранилище составляет 700 кубометров в секунду. По реке Жайык ожидается вторая волна половодья, в связи с чем министр водных ресурсов и ирригации Нуржан Жигитов поговорил с российским коллегой Дмитрием Кирилловым, и они обсудили совместную работу по гидротехническим сооружениям. И сейчас сброс Реклинского гидроузла снижен до 1342 кубометров в секунду. В Восточно-Казахстанской области среднее наполнение 5 крупных водохранилищ составляет 62%, они работают в штатном режиме. Пик паводка ожидается на этой неделе, все ответственные службы переведены в режим максимальной готовности.
Среднее наполнение двух крупных водохранилищ Акмолинской области составляет 99%. Оба объекта работают в транзитном режиме. Пик половодья в регионе прошел, так же, как и в Актюбинской области. Также там водохранилища работают в штатном режиме. Пик прошел. Четыре крупных водохранилища Карагандинской области наполнены полностью. Пик паводка в области прошел. Отмечу, что на всех объектах продолжаются круглосуточные дежурства и ежечасный мониторинг водоемов. И добавлю, что специалисты министерства сейчас регулярно выезжают на объекты, следят за работами по пропуску паводковых вод, регулированию речного стока и накоплению талой воды в водохранилищах для того, чтобы обезопасить всевозможные риски. Спасибо. Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда соңғы ақпараттармен қайта тікелей эфирде жүздескенше. Рахмет, Мақпал. Жалғастырайық.